Қонаев қаласында бос жұмыс орындары жәрменкесі өтті. Мақсат жұмыс іздегендерге жол сілтеу. Қонаев Сити орталығында өткен шараны Мансап орталығы ұйымдастырды. Жәрменкеге 18 жұмыс беруші мекеме келген. Бос жұмыс орындары жәрменкесі ай сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын шара. Мақсат айқын, жұмыссыздар мен жұмыс беруші мекеме арасында байланыс орнату. Мәселен, Қонаев қаласында жыл басынан 209 адам жұмыссыз санатында тіркеліпті. Бүгінде олардың 150-і мансап орталығынан кеңес алып, уақытша және тұрақты жұмысқа тартылған. Жұмыс тапсырушылар бойынша 18 мекеме қатысып отыр. Оның ішінде әртүрлі және мемлекеттік мекемелер бар, және жеке кәсіпкерлер бар. Жәрменкеге қатысқан жұмыс берушілер шамамен 100-ге жуық вакансияны ұсынды. Бір ғана Наурыз Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне 40-қа жуық қызметкер қажет. Ал ішкі істер министрлігіне қарасты нөмірі 57-ші мекемеде 10 бос жұмыс орны бар. Біздің 57-ші мекеме бойынша қазіргі таңда бос орындар начальник отряда жасақ бастығы орны бос лауазымы начальник старший инспектор отдела трудоустройства керек. Негізгі жұмысқа жаңағы кіру үшін біздің талаптарымыз азаматтарымыз Қазақстан Республикасының азаматы болу керек, 18 жасқа толған болу керек, 35 жасқа дейін жұмысқа лауазымдыққа қабылдай аламын. Бүгінде облыс орталығында бос жұмыс орны да жұмыссыз жүргендерді жетерлік сұранысқа сай талап та бар. Мекемелерге және дәрігерлер, мұғалімдерлер, сонымен қатар электрик мамандықтар қажет болып тұр, агрономдар қажет болып тұр, және кәсіпкерлерге сварщик ретінде, және каменщик ретінде, және құрылыс өте күрделі басталып жатыр. Біздің қалада сол үшін жәнегі құрылыс жағынан да мамандар өте сұраныста. Өткен жылы Алматы облысындағы еңбек мобильділігі орталығына қарасты мансап орталықтары 92 жәрменке өткізді. 11 мыңға жуық жұмыс орны ұсынылды. Шара барысында 7500-ге жуық адам кеңес алған. Нәтижесінде 2000-нан аса адам тұрақты жұмысқа, 92 адам уақытша жұмысқа орналасқан. Меруерт Қыдырбайқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.